Киану Ривздің құпия тарихы. Киану 3 жасында оның наркотикке тәуелді әкесі семьясын тастап кетеді. Жұмыстағы анасы оларды қаладан қалаға көшіріп, ақыры соңында Торонто қаласына орналасады. Киану өзінің кіші қарындасы Кимге қамқор болу керектігін түсінеді. Олар ажырағысыз еді. Бізбен бірге ойнайтын ешкім болған жоқ, бірақ бізде әрқашан бір-біріміз болды. Ким оның актерлікке деген құмарлықтарын көреді де, оны армандарына қол созу үшін жігерлендіреді. Ол мұз айдынында жұмыс істеді, және бос уақытында шағын рөлдерді ойнап жүрді. Торонтода хоккей туралы Голливудтық фильм түсірілгенде, оның жұлдызы жанады. Сонымен қатар ол керемет хоккейші еді. Шабыттанған ол Голливудқа 4000 шақырым жол жүріп, әлде қайда қолыны саудырған Кимге қайта қосылады. Ол Голливудта кішігірім бөліктерге кастингге барып жүргенде, Кимнің үйінде қонақтап жүреді. Кейін өкінішке орайы қайғылы оқиға болады. Оның ең жақсы досы Ривер Феникс қайғылы жағдайда қайтыс болады. Ким қатты күйзеледі. Менің ойымша ол көпті бастан кешірді. Ол Ким қайғыны жасырады. Қайғылы Ким келешегінен күдер үзе бастайды. Бірақ Ким оның өз армандарына бас тартуға мүмкіндік бермейді. Ол әрдайым оның қасында болды. Ол Кимді жігерлендіру үшін тоңазытқышқа шабыттандыратын сөздерді жазып қалдырып жүреді. Қуаттанып және жандарылған ол Голливудтың ең жоғары ақы төленетін актерлердің біріне айналады. Ол The Matrix халықаралық блокбастерлі бас рөлін түсіруін жалғастырады. Ақырында ол өзінің қыз жолдасы Дженнифермен танысқан соң өзінің махаббатын табады. Көп ұзамай Дженнифер жүкті болады. Алайда кешкі трагедия қайтадан соққыға жығады. Рождество қарсаңында Эйва деп әлде қайда аталып қойған 8 айлық қызы шетінеп кетеді. Мерекеде баласын үйге әкелудің орнына қайғылы жұп жерлеу рәсімін жасауға мәжбүр болады. Қайғының батқаны соншалық, Киану мен Дженнифер ажырасады. 18 айдан кейін Дженнифер жол апатынан қайтыс болады. Осы сынақтардың кезінде Ким де Кианудің қасында ұзақ жылдар бойы лейкемиямен күресіп келе жатқан еді. Осы шаққа дейін оның рак ауруы ұлғая түседі. Ол Кимнің ауруы туралы жаңалықты естігенде Австралияда The Matrix'тің жалғасын түсіріп жатқан еді. Ол бірден фильмді тоқтатып, Австралиядан LA'ге Кимнің қасында болу үшін ұшып кетеді. Сіз хит фильмдерде жұлдыз бола аласыз, бірақ бұл Кимнің бастан кешіріп жүргені салыстырғанда ештеңе де емес. Кимнің қасында болып, оны қолдау үшін ол өз елін сатып, Кимнің үйіне көшіп кіреді. Ол Кимнің тамағын пісіріп, және дәрі-дәрмектерін дайындап береді. Ауруы күшейіп кеткенде, ол Кимнің қасында болып қолын ұстаушы еді. Менің ағам менің ханзадам. Ол сіз айтып отырған әр сөзді, сөзден кейінгі әрбір өтірікке құлақ асады. Отбасы ретінде бірге қайғылы жағдайларды бастан кешірген олар, екеуі де өте жұмсақ және жомарт болып жетіледі. The Matrix фильм жиынтығы бойынша тапқан $75 миллион астам табысын Киану еңбекқор әріптестеріне тарту етеді. Ол адамдарды өзіне төмен емес, досы ретінде көріп қатынасады. Киану онкологиялық зерттеулерді қаржыландыруға арнайы қор ашады, және ол лейкемиямен сырқаттанған балаларға қолтаңба қоюға әрқашан уақытын бөліп барады. Қазіргі таңда Ким әлде қайда жақсарып келеді. Киану екеуі әлі де бірге уақыт өткізеді. Төзімді, жомарт және мейірімді. Ким мен Киану бізге әрқашан бір-бірімізге жақсы бола алатынымызды есімізге салады. Ол мен үшін әрдайым қасымда болды. Мен де әрқашан оның қасында боламын. Бірге қуаттымыз.